Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде қорытын жаңалықтар, студияда Думан Алтынбекұлы, алдымен әдеттегідей аңдатпа. Жақындағы қайғылы жағдай қайталанбауы тиіс. Бүгін үкіметте отшағу маусымындағы қауіпсіздік мәселесі талқыланды. Селекторлық байланыс арқылы өңірлерде қалыптасқан жағдай сараланды. Тұрғын үй құрылысы қатаң бақылауда. Облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов салынып жатқан құрылыс нысандарын аралап, орын алған олқылықтардың орнын толтыруды талап етті. Әлеуметтік желі жұлдызын айналған жетісулық талдықорғандық Ғалым Нәкеев 5 мүшегінді еркін көтеріп, 250 келін еңсерді. Шахындағы оқиғадан ашы сабақ алған үкімет отшағу маусымы қауіпсіздігін қауырт қолға алды. Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев селекторлық кеңесте ел өңірлеріндегі ахуалды саралады. Аймақ басшыларын тыңдады. Мәлім болғанындай, Алматы облысында да қазандықтары жертөледе орналасқан көпқабатты жеті үй бар болып шықты. Қазір аудан қалаларда арнайы комиссия құрылып, олардың қауіпсіздігін нығайту шараларын қолға алған. Бұл туралы үкіметке Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашов баяндады. Айтуынша, аймақта 1500-нан аса көпқабатты үй бар. Оның тек 50%-ға жуығы орталық жылу жүйесіне қосылған 157-сінің автономдық жылыту қазандығы бар. 1500-нан астамында әр пәтер иесі жеке пеш орнатып алған. Жеті үйдің қазандығы сыртта, жеті үйдікі жертөледе. Ал жалпы отшағу маусымы облыста ойдағыдай өтіп жатыр. Өңірде 2200-ге жуық бюджеттік сала ғимараты бар. Өткен жылы 283-нің қазандығы ауыстырылған. Биыл 80-нін жаңалау жоспарда. Ал жылыту кезеңіне дайындыққа облыс 5,6 миллиард теңге жұмсаған. Алаңдауға еш негіз жоқ. Барлық жылыту, жарық беру нысандары мен инженерлік жүйелер жұмысы қатаң бақылауда, дейді өңір басшылығы. Облыста орталықтандырылған жылумен қамтамасыз ететін қуаты 791,1 гектокалория 30 қазандық жұмыс істеуде. Оның ішінде 30 қазандық 100 гектокалориядан жоғары. Барлық энергокәсіпорындарда жылыту маусымына дайындық паспорттары бар. Жыл сайын бюджет және кәсіпорындардың меншікті қаражаты есебінен қазандықтардың негізгі құралдарын қайта жаңғырту және жөндеу жүргізуде. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов бастаған жұмыс тобы Талдықорғандағы 6-шы шағын ауданды аралады. Онда салынып жатқан көпқабатты баспаналардың құрылысымен танысты. Тұрғын үйдің сапасын көзбен көріп, нысанды уақытылы тапсыруды міндеттеді. Алматы облысы әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов ең алдымен оңтүстік батыс аудандағы 171 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысымен танысты. Нысанды салуда біраз қателік кеткен. Мәселен, жылытқыш жапсырмалардың сапасы нашар, қабырға тегіс емес. Қазір мұнда 80 адам жұмыс істеп жатыр. Олардың да киімі олпы-солпы. Құрылысшылардың арнайы киімі түгіл, кебірі қарапайым қолғапсыз жүр. Әбдірайымов әрбір кемшілікті түзетуді шегелеп тапсырды. Бұдан кейін тексеріс тобы құрылысы аяқталған 43-ші тұрғын үйге барды. Нысан 3 бөліктен тұрады. 114 бір бөлмелі, 52 екі бөлмелі пәтер бар. Нысанның құрылысынан мамандар айтарлықтай ауытқушылық байқаған жоқ. Ғалымжан Әбдірайымов тек үйдің іргетасын басқа түске бояуды тапсырды. Мына тұрғын үйде 6-шы шағын ауданында орналасқан 159 пәтерлі ғимарат қыркүйек айында қолданысқа берілмек. Үйлердің сапасы жаман емес салынып жатқан. Салып жатқан мердігерлік компаниялардың барлығы бірінші күн емес. Бірнеше жыл осы Талдықорған қаласында, Алматы облысында құрылыс салып жүрген мердігерлік компаниялар. Сондықтан кішігірім бүгінгі күнге жаңағы сапасына байланысты біздің ұйғарым беріледі госавтостор контролімен. Олардың ойлады, біз енді бір 10 күн 15 күн уақыт бердік. Алты ғана емес, 7-ші шағын ауданда да құрылыс қызып тұр. Олардың да сапасын тексерген Әбдірайымов біраз ескерту жасады да қала шетіндегі көрме кешеніне бет алды. Бұл нысанның құрылысы 90%-ға аяқталды. Енді еден төсеп төбесін жөндеу ғана қалды. Құрылысшылар көрме кешені әдемі әрі ерекше болады деп уәде беріп отыр. Это уникальное здание. Ол құрылысы ерекше ғимарат. Бұндай көрме кешені басқа облыстарда жоқ. Құрылғылардың барлығы жоғары сапалы. Олар Үндістан, Германиядан алынған. Ал құрылыс материалдарының дені Қазақстанда жасалған. Мәселен, бетон, арматура, терезелер отандық өнім. Біз нысанды барлық талапқа сай салып жатырмыз.
Кемшілік жоқ емес бар, бірақ жалпы алғанда құрылыс сапасы жаман емес. Нысандарда асықпай аралап шыққан Ғалымжан Әбдірайымов қаладағы жаңа құрылыстарға осындай баға берді. Мердігер компаниялардың басшыларына сын ескертпелерді алдағы уақытта ескеріп, екі аптаның ішінде барлық кемшілікті түзетуді тапсырды. Айман Асыл, Жасұлан Шыңгенше, Жетісу телеарнасы. Ауыл шаруашылық таймақтан индустриалды аграрлы өңірге айналған облысымызда индустриалды инновациялық даму бағдарламасы қарқын алып келеді. Өзгесін айтпағанда соңғы 5 жылда өлкемізде 52 кәсіпорын іске қосылды. Бұл сәйкесінше талай тұрғынның тұрақты жұмыспен қамтылуына ықпал етті. Мемлекет қолдауы мұнымен шектелмейді. Ел ахуалын арттыру мақсатында бірқатар бағдарламалар ұсынылған. Соны халық тиімді пайдалануы тиіс дейді облысымызға жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісі депутаттары. Өңір өндірісінің ахуалын барлап, мәселесіне үңілу мақсатында ел қалаулары ең алдымен қайнар АКБ аккумулятор зауытына барды. Кәсіпорынның жұмысын көріп, тауар сапасын тиісті мамандармен таразға салды. Айта кету керек, 40 жылдан аса тарихы бар өндіріс орны 8 жыл бұрын жаңартылған. Қазір аккумулятордың 130 түрі жасалады. Жылына 2 миллион дана өнім шығарылып, ел ішіне және 70% алыстағы мемлекеттерге тасымалданады. Ауған, Қытай елдерінде сұранысқа ие. Тіпті сапалы тауарға Еуропа елдері де қызығушылық танытып отыр. Осыған орай зауыт ұжымы жылына 4 миллион өнім шығаруға ниетті. Қант зауыты қазір тәулігіне 200 тонна қант өндіреді. Былтыр қайта іске қосылған аз уақытта 240 мың тонна қант қызылшасын өңдеген. Әрине, алып кәсіпорын мұндай жетістікке мемлекет қолдауы, яғни субсидиямен жетіп отыр. Егер өткен жылы тәтті түбір өңірдің шамамен 7 мың гектар жеріне себілсе, биыл 9 мың гектар алқап игерілмек. Осылайша облысымыз кезінде атағы дүркіреген қант қызылшасы өңіріне айналмақ. Әйтсе де әттеген айлар жоқ емес, дейді депутаттар. Біраз мәселелер бар шешетін, оның күрделісі бірінші. Мынау ескі аппараттардың барлығын ауыстыру, мүмкіндігінше соларды модернизация жасап, бүгінгі деңгейге сай оборудованиемен жабдықтау. Екіншісі, ол әрине өндірістің өзіндік өнімін өткізе білу. Міне осы салада атқаратын істері бар екендігі көрініп отыр. Біраз проблема ол жағы өзіндік құнын кеміту. Екінші, біз өз көзімізбен көрген мәселе, мына жұмыскерлердің де әлеуметтік қорғау мәселелері, еңбек ақы мәселелері айтылып отыр. Мен айтқан болар едім, мынандай әсіресе мына аккумулятор шығатын зауыттың өзінде еңбек ақының әлде де өсетіндей жолы бар деп білемін. Құрал жабдығы ескі, ғимараты тозған зауыт 1932 жылы салынған. Қайта жаңғыртылуына былтыр 1,5 миллион доллар бөлініп, қолда бар мүмкіндікпен тынымсыз жұмыс істеп тұр. Нәтижесінде Алматы қаласы мен облысты қантпен қамтып қана қойған жоқ. 500-ге жуық адам тұрақты жұмыс тапты. Қазір 4 ауысымды еңбек жүйесі зауыт жұмысын тежелтпей тұр. Тіпті қант қызылшасын қабылдаудағы кедергі де шешілмек. Қызылша келесі жылы оның жаңағы өндіретін жаңағы алқаптарының жалпы үлкеюіне байланысты бір мәселе, мынау келген адамдар қызылшасын тез өткізіп кету керек. Бұл жерде жаңағы жалпы очередьте тұрмау керек қой. Осыған байланысты келесі жылдан бастап мына Алматы облысында мына қантты қабылдайтын пункттер ашамыз деп жатыр. Сол қанттарды әр районда өзінің жаңағы пункттарында қабылдап алып, соны жинақтап мына жерде очередь болмайды. Облыста көп жұмыстар атқарылған бұл мәселе бойынша. Жасалынып жатқан нәрсені Қазақстанның барлығын өңірлеріне былай оның бар екендігін көрсетіп, өзіміздің жаңағы өнімімізді, қазақстандық өнімімізді алайық деп, сүтімізді, жаңағы жүгерімізді, мына қантымызды, аккумуляторымызды алып жатсақ, ол құста құлады деп ойлаймын. Жұмысшының жайы болмай, іс өнбейді. Бүгінгі таңда еңбеккерлердің әлеуметтік мәселелерін оңалтуға үкімет 4 миллиард теңге бөліп отыр. Ел игілігіне арналған бұл қаражат орнымен жұмсалуы тиіс. Осы орайда ел қалаулылары сапар барысында Балпық би кентіндегі соя зауытына да барды. Жұмысшылармен жүздесіп, қал ахуалдарын сұрап, уақытша тіркеу, баспана турасындағы мемлекеттік бағдарлама басымдықтарын түсіндірді.
Жалпы коксулықтардың ғана емес, облыс әлеуетін артыруға үлес қосып отырған Узма индустрия майбұршақ өңдеу зауыты 2010 жылы құрылған. Сонан бері 120 адамды тұрақты жұмыспен қамтып, жылына 35 мың тонна өнім өндіріп келеді. Негізінен майбұршақ майы мен күнжара шығаратын кәсіпорын жылына 60 мың тонна өнім өндіруге қауқарлы. Былтыр 35 мың тонна өнім өндірген зауыт қазір 28 мың тонна майбұршақ қабылдапты. Үкімет қолдап, шикізат молынан жететіндіктен ұжым биыл өткен жылғыдан өнімді 1 тонна артық өндіруді көздеп отыр. Өңірге сапар барысында сонымен қатар депутаттар Жетісу мемлекеттік университетінің оқытушылар құрамымен кездесті. Нұрлы жер, білім саласындағы мемлекеттік бағдарламалар төңірегіндегі қатысушылар сауалына жан-жақты тұшымды жауап берді. Жазира Исаева, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы. Сонымен қатар мәжіліс депутаты Омархан Өксікбаев бүгін жетісулық жастармен кездесті. Алдымен ол Талдықорғандағы жастарға қызмет көрсету орталығымен танысты. Өңірде атқарылып жатқан бастамаларға бағасын беріп, қоғамдағы мәселелерге қатысты белсенді қыз-жігіттермен пікірлесті. Депутаттың ойынша Алматы облысында жастар саясаты жақсы жолға қойылған. Әкімдік тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп жатқаны айқын байқалады. Жастармен емен жарқын сұхбаттасқан Өксікбаев бүлдіршіндерді де ұмыт қалдырған жоқ. Жастар орталығымен іргелес орын тепкен оқушылар сарайын аралап көрді. Бұл мекемеде 3000-ға жуық бала 53 түрлі үйірмеге қатысады. Осы ретте депутат балалардың өнерін тамашалап, мамандардың кәсіби біліктілігіне жоғары баға берді. Алматы облысында, Талдықорған қаласында үлкен жастарымыздың, балаларымыздың бүгін таңда өзіндік білімін тереңдететін мүмкіндіктер туындады. Бұл мемлекетіміздің, елбасымыздың осы жастарымызға, балаларымызға деген қамқорлығының басты бағыттарының бірі іске асып отырғанын дәлелі. Ішкі валюта нарығында төлтенгенің тұрақтылығы сақталады. Дегенмен, қаржыны еуроға инвестициялап, сақтау стратегиясы әзірге тиімсіз. Бұл жөнінде ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Ал Шахан кентіндегі құлаған үйдің тұрғындары баспаналарына орала бастады. Елдегі осы және өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Жыл басында теңгенің долларға деген тұрақтылығы 2% бекіді. Бұл ең алдымен әлемдегі мұнай барреліне деген сұраныстың 13% артуына байланысты. Сонымен бірге Ақышев банктің пайыздық мөлшерлемесі 12% төмендетілгенін айтты. Бұл жақсы көрсеткіш. Егер ел экономикасына әсер етуші сыртқы және ішкі факторлар қалыпты болса, онда банктің пайыздық мөлшерлемесін әлі де төмендетуге болады, деді ұлттық банк төрағасы. Өткен аптада Шаханда жарылған үйдің бұл бөлігі тұруға жарамды деген қорытынды жасалған болатын. 45 отбасы бүгін жарық, жылу мен су қосылған баспаналарына қайта көшіп келді. Сонымен қатар, бүгін үйдің жанынан жаңа модульдік қазандық орнатылды. Құны 13 миллион теңге болатын заманауи қазандықтың басты ерекшелігі қауіпсіздігінде. Ал апаттан кейін ашылған қоғамдық қорға 43 миллион теңге жиналды. Шымбұлақ тау шаңғы кешенінде дүниежүзілік универсиадаға дайындық жұмыстары басталды. Бүгіннен бастап Азиада олимпиадалық профессор секілді барлығы 7 тас жол жабылды. Сырғанайтын басқа жолдар бұрынғы қалпында жұмыс істейді. Сондай-ақ түнгі уақытта шаңғы тебуге уақытша тыйым салынды. Жабылған жолдарда телехабар таратуға арналған кабельдерді тарту, мәре қақпаларын қою жұмыстары басталып кетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Жұлдыз Жұмаханқызы, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыстық жоғары спорт шеберлігі мектебі өткен жылды жоғары нәтижелермен аяқтады. Былтыр спортшыларымыз әлем және Азия біріншіліктерінде биіктен көрінген. Бұл туралы бүгін облыстық өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте жоғары спорт шеберлігі мектебінің директоры Нұрбақыт Теңізбаев мәлімдеді. Жетісулық чемпиондар стаханасы спорттың 19 түрінен жоғары дәрежедегі шеберлерді шыңдайды. Онда еркін күрес, ауыр атлетика, садақ ату және жүзу секілді тағы бірқатар спорт түрі бар. Олимпиадалық және олимпиадалық емес спортпен ұлттық ойын түрлерін қосқанда мектепте бүгінде 240-тан астам саңлақ өз шеберлігін арттырып жатыр. Мекемедегі 45 жаттықтырушының 31 жоғары санатты болса, 14 бапкер Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген білікті маман. Мұндағы спортшылардың 4-еуі еліміздің еңбек сіңірген спорт шебері, тағы 41 атлет халықаралық дәрежеде өзін мойындата білген. Нұрбақыт Теңізбаевтың айтуынша, облыстық жоғары спорт шеберлігі мектебі әлі де талай тарланың бабымен бағын ашуға күш салады. Бұған облыс басшылығы тарапынан үлкен қолдау жасалып отыр. Біздің алға қойған мақсаттарымыз өте көп. Бұл тек қана 2017 емес, біз олимпиада ойындары 4 жылдық кезеңнен тұрғандықтан, біз келесі олимпиадаға уже әзірден бастап бапкерлерімізден және қандай жақсы спортшыларымыздың қандай жетістікке жетеді деген нәтижелерін қадағалау барысында жұмысты бастап кеттік. Талдықорғандағы көпқабатты үйлердің аулаларына құм тұз себу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Осылайша тұрғындардың тайып құлап қалмауы басты назарға алынған.
Бұл жұмысты атқару пәтер иелері кооперативтерінің құзыретінде. Көктайғақпен күресте қала билігі де қарап отырған жоқ. Мұзды ерітетін тұз құмын жеткізіп, көшелерді қардан тазарту шараларында барынша қадағалау қалған. Қалың қар түсіп, оның артынан жаңбырдың жауы көшені осылайша көктайғаққа айналдырды. Қазір тұрғын үй аулаларда мұз айдынынан кем емес. Тұрғындар үйлерінен ептеп шығып, ептеп кіріп жүр. Көп қабатты баспаналар маңындағы жолдарды тазарту пәтер иелері кооперативтерінің міндеті. Қыстың алғашқы күндері тазалау жұмыстарын жүргізгенімен, жер көк мұзға айналған қазіргі шақта шамалары жетпей қалған. Осындай сәтте қала билігі қарап қалмады. Әкімшілік өз тарапынан көмек көрсетіп, мына тұз құм түсіріп шамамыз келгенше жеткізіп беріп отырған ол кісілерге. Мына елдер нетпесін, мына мұз тайғақ болып отқаннан кейін соған байланысты жұмыстарды жүргізіп отырмыз. Қалада 737 көп қабатты үй бар. Олардың тазалығын тәртіпке салатын, жылуы мен суын қадағалайтын 73 пәтер иелері кооперативтері тағы бар. Олардың жұмысы қыста қыза түседі. Қазіргі ең басты қызмет әкімдік берген құм тұзды уақытында сеуіп тұру. Ал аула тазалаушыларда тыным жоқ. Тіпті бір өзі бірнеше үйге жауап беретін жұмысшылар бар. Кейде жол тайғақ боп, құм тұз уақытында себілмесе, оған түсіністікпен қарауларыңыз қажет дейді кооператив басшысы. Аула тазалаушылар әр күні бірнеше мәрте құм төгіп шығады. Жердің тезден қарайғаны олардың да жұмысын жеңілдетеді емес пе? Дегенмен жұмысшылар бәрібір жетіспей жатады, ал тұрғындардан көмектесейін дейтін ешкім болмайды. Ауладан көшеге қарай шықсақ, әрбір жол бойында қар тазалап жатқан техника жүр. Көбі көркем Талдықорған мекемесінікі. Кәсіпорын күніне 2000 текше метр қарды шаһар сыртына шығарып тастайды екен. Азанғы алтыдан әрекет етіп жасса да жауапты мекемелер қаланы қардан тазалап үлгермей жатыр. Оның екі себебі бар. Біріншісі түсінікті, ағылпа аспаннан арт-артынан бірнеше күн төпелеп жауып тастайды. Ал екінші себеп, бұған біз әрбір талдықорғандықтың қатысы бар. Машиналар парковкасы бар, қойып-қойып қояды, алмайды машиналарын, сосын алып кетеді. Сосын және частный сектор дейміз ғой, қарларын көшеге шығаратыны бар. Частный сектор тұрмақ, мемлекеттік мекемелерді көшеге қар шығару. Ол деген сондай қиындықтар туғызып жатыр. Осындай жауапсыздық тазалықты артқа тартып тұрғаны рас. Әсіресе қар жауған күні көлігін жол жиегіне қойып қоятындарға коммуналдық қызметтегілер өкпеді. Қатып мұз болмай тұрған шағында тазалап тастау жұмысты едәуір жеңілдететін ескертеді. Мұхит Тоқтасын, Нәдір Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған. Шартараптағы ақпараттардан да құлағдар болыңыздар. Кезек жаһан жаңалықтарында. Американың Форт Лодердейл қаласындағы әуежай аумағында атыс болды. Оқиға салдарынан 5 адам қаза тауып, 13-і түрлі жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Куәгерлердің айтуынша, белгісіз біреу жергілікті уақыт бойынша түскі 1 мен 2-нің арасында жүк беру залында оқ атқан. Қазіргі таңда күдікті ұсталып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бұл ретте Флорида штатының сенаторы Билл Нельсон американдық бақ өкілдеріне атысты ұйымдастырушының қолында әскери қызметкердің жеке куәлігі болғанын айтты. Алайда бұл ақпаратты құқық қорғау органдарының өкілдері растаған жоқ. Бүгінде федерал авиация басқармасының өкіміне сәйкес әуежай өз жұмысын тоқтатты. Францияда соңғы 10 айда өлімге әкеліп соққан екінші жол апаты болды. Қос оқиға бір жерде қайталанған, және екеуінде де Португалия азаматтары отырған. Швейцарияға қарай бағытталған туристік автобуста 40 жолаушы болған. Оның 4-еуі қаза тауып, 20-сы жарақат алыпты. Дәрігерлердің хабарлауынша, үшеуінің жағдайы ауыр. Бұл тізімде 2 жастағы сәби де бар. Жасатайым оқиғалардың жиі болуының кесірінен жергілікті тұрғындар бұл жерді өлім тасжолы деп те атап кеткен. Алдын ала деректер бойынша, бұл жолы автобус жүргізушісі көлік тізгініне ие бола алмаған. Бұған ауа райының қолайсыздығы мен жолдың көктайғақ болуы себеп дейді ол. Айта кету керек, 2016 жылдың мамыр айында мұнда шағын автобус пен жүк көлігінің қақтығысуынан салдарынан 12 адам қаза тапқан.
Жер орта теңізі мен Адриатикаға төнген бұрқасын Түркия, Италия мен Албаниядағы жаңа жылдың бастамасы болды. Ысқырға аяздан әсіресе үйсіздер қатты зардап шегіп жатыр. Бүгінде Италияда тастандық ғимараттарды мекен еткен 7 адамның қаза тапқаны анықталды. Елдің кей өңірлеріне төнген арктикалық циклон өзімен бірге қалың қар көшкінін ала келген. Италия қалаларындағы коммуналдық қызмет өкілдері тіпті көшелердегі қарды тазалап үлгермей жатыр. Кейбір елді мекендерде ауа температурасы түнгі уақытта 0-ден төмен түсіп, ал күндіз термометр көрсеткіші 2 градусты көрсеткен. Ватикандағы Әулие Петр ғимаратының алаңында орналасқан фонтан бүгінде мұзды мүсінге айналыпты. Түркия астанасы Стамбулдың кей аудандарына жауған қар қалыңдығы 40 сантиметрге дейін жеткен. Бұл ретте Босфор арқылы өтетін кеме қозғалысының да тоқтағаны белгілі болды. Сонымен қатар Стамбулдағы мемлекеттік әуежайда өз қызметін тоқтатып, жүздеген әуе бағытын кейінге шегерді. Осыған байланысты билік басшылары 6000 жолаушыны қонақ үйлерге орналастырып жатыр. Елдегі 700 үйсіз адамға Зайтинбурн спорт залына қонуға рұқсат берілді. Оларға қазір ыстық тамақ беріліп жатыр. Мегаполисте тәулік бойы жедел желі құтқару қызметі жұмыс істейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Мадина Айтқалиқызы, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы 55-14 әскери бөлімінің жаңадан шақырылған 108 сарбазының 10-ы бүгін әскери ант қабылдады. Себебі дәл осы азаматтар жедел түрде Қарагемер ауылындағы оқу дайындық орталығына барады. Ол жерден керекті білім алып, біліктілігін жетілдірген соң бөлімге келіп қызметін жалғастырады. Республикасының азаматы Нұршан Файдар Изатулалы қарулы күштерін қатарына кіре отырып ант қабылдаймын және Қазақстан халқына оның заңды түрде сайланған президентіне ақ демім қалғанша адал болуға өзімнің мемлекетім конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Әскери бөлімге жаңадан шақырылған 10 азамат ата-ана туыстарының алдында отаныма адал қызмет етемін деп ант берді. Жас сарбаздарды әскери бөлім командирі мен ардагерлері құттықтап сөз сөйледі. Себебі осы сәттен бастап жауынгерлер ресми түрде Қазақстанның қарулы күштер қатарына қосылды. Енді олар нағыз әскери өмірдің қиындығы мен қызығын көріп қызмет ететін болады. Ұлт ұланымызға 25 жылдығына орай біздің сарбаздар алғашқы әскери антын қабылдап өздерінің біліктіліктерін командирлер мен басшылардың арқасында үйреніп меңгерді. Және де олар бүгінгі әскери антқа қабылдап, қарулы күштер қатарына кірді. Енді олар өздерінің әскери міндеттерін абыроймен атқарады деп сенеміз. Әскери қызметкерлердің айтуынша ант қабылдаған 10 азамат арнайы іріктеуден өткен. Өткені оқыту орталығына тек үздіктер жіберіледі. Қалған сарбаздар болса осында қалып, Талдықорғандағы қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету жолындағы міндеттерін орындайды. Құрметті ардагерлер, ветерандар, бүгінгі әскери қатарында командирлерді бүгін ұлттық ұланымыздың 25 жылдық мерекесімен құттықтаймын. Сонымен тұспа-тұс келіп отқан менің әскери қатарда ант қабылдап жатқан балам Нұршанов Айдарды шын жүректен құттықтаймын. Және соның қатарындағы жас жауынгерлерді қабылдаған анттарын мінтіксіз орындайды деген сенімдеміз. Осылайша сарбаздарға жақындары мен командирлері сенім білдіріп, сәттілік тіледі. Жауынгерлер болса жүктелген жауапкершілікті арқалап, жаңа қызметке кірісіп кетті. Тоғжан Жалғасбекқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Көксу ауданында дипломмен ауылға бағдарламасы сәтімен жүзеге асып жатыр. Мәселен, өткен жылы мұнда 300-ден аса жас маман көтерме жәрдемақы алып, оның 175-і баспанамен қамтылған. Ал облыс бойынша бұл жобаның жүзеге асу барысы қандай? Тілшіміз Мадина Берқызы тарқатады. Лейля Қамзина дипломмен ауылға бағдарламасымен жұмыс істегеніне биыл 3 жылдан асыпты. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетті тәмамдаған. Ол өз еңбек жолын ауылдық жерден бастағанды жөн көрген. Қазір Көксу ауданына қарасты Балпықпи ауылындағы Биғайша Құндақбаева атындағы нөмірі 1-ші орта мектепте жоғары сыныптарға қазақ тілі мен әдебиеттен сабақ береді. Жас маман білім мекемесінің қоғамдық жұмыстарына да белсене араласады. Бағдарлама аясында көтерме жәрдемақы және тұрғын үйге осы Балпықпи кентіндегі, Көксу ауданындағы Балпықпи кентіндегі тұрғын үй алып, осы жерде, осы күнге дейін осы ауданда тұрып жатырмын. 2 жыл қазақ тілі әдебиет пәні мұғалімі болдым, мен 2 соңғы жылда педагог ұйымдастырушы қызметін атқарудамын. Лейла сияқты Алматыдан білім алып, ауыл тұрғындарының жағдайын жақсартуға үлес қосып жүргендер қатарында Талғат Байтұрғанов та бар. Ол Жамбыл облысы Қордай ауылынан келген. Көксулықтар оны жас хирург ретінде жақсы таниды. Соңғы жылда ол 1000-нан аса ота жасаған. Оның барлығы сәтті аяқталыпты. Айтуынша, шалғай жатқан ауылдарда дәрігер мамандары тапшы. Дәрігердің көмегі көбінесе ауылда керек болып жатады.
сондықтан өзім оның бір пайдасы үшін емес, бір өзіме бір материалық жағдай жасайын деп емес, тек қана халыққа қызмет көрсету қызметімен осы мақсатымен осы ауылға келдім. Осы ауылға келгеніме 3 жыл болды. Енді ешқандай өкінбеймін. Практика жағынан да үйренгенім көп, халыққа да қызмет еткенім көп. Ауылда халық қарапайым ғой. Кез келген затымды көреді, бағалайды. Дипломмен ауылға бағдарламасы елімізде 2009 жылы енгізілді. Бұл жұмыссыздар санын азайтып, ауыл тұрғындарының әлеуетін жақсартуға бағытталған. Мамандар мәліметінше жастар арасында жоба кеңінен насихатталып, қатысушылар саны күн санап артып келеді. Мәселен, бір ғана Алматы облысында өткен жылы жастарға қызмет көрсету орталығында 100-ден аса жас кеңес алып, оның тең жартысы осы жобаға қатысуға ниет білдірген. Жастарға бір жолды көтерме жәрдемақы беріледі, яғни 150 мыңға жуық қаржы-қаражат. Сонымен қатар жаңа тұрғын үй алу үшін арнайы жаңағы 3 миллион астам қаржы-қаражат тағы да қосымша қарастырылған. Осыған дейін бұл бағдарламаға 5 жыл тұрақты ауылда істеу керек болатын болса, бұл бағдарламада әрине тағы да 3 жылға қысқартылып отыр. Әрине, бұл да жастар үшін беріліп отқан, әрине, ауылға жастардың көптеп тартылуы үшін жасалып отқан тағы да бір игі істің бірі деп білеміз. Жалпы 2016 жылы облыста мемлекеттік бағдарлама аясында бюджеттен 517 жас маманға көтерме жәрдемақы берілген. Оның 300-ге жуығы баспанамен қамтылыпты. Мадина Берікқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Күш атасын танымас. Талдықорған қаласының тұрғыны 250 келілік зілбатпан жүкті бағындырып, рекорд орнатқан. Бір мезетте 5 бірдей қапты көтер алатын жерлесіміз туралы келесі бейне сюжетте. Бүгінгінің Қажы Мұқаны ғалым Нәкеев Ақсу ауданы Молалы ауылының тумасы. Талдықорған базарында жүк тасушы болып жүргеніне биыл 20 жылға жуықтап. Өз салмағы 65 ақ келі болатын жігіт ағасы 250 келі тартатын 5 мүшекті еш қиналмастан көтеріп жүре береді. Барлығы жігіттермен өзара таласқа түсуден басталған екен. Сөйтіп, кім қаншаны көтере алады деп бәстесе келіп, осындай зілбатпанды бағындыра алатын дәрежеге жетіпті. Балалар бәріміз бәстесіп 100 кім көтереді деп, сонымен 100 килограмм көтердім. Сомен бәстесіп, кім 150 көтереді деп, сомен 150 көтердім. Осы ең аяқ кіреді, осы жерде істеп жүрген балалармен, мына Талғат, жаңағы кім, Әділ, Жеңіс дегендер. Давай енді көрейік, енді 250 көтересің ба деп, содан бастап 250 килограмм көтердім. Ол мына 250-ді көтергенім интернеттен бір россиян жігіті көтеріпті. Мен соған қарадым, неге Россияда орыстар көтергенді біз көтермейміз деп. Содан көтеріп шыққанбыз, сол балалар бәріміз бәстесіп. Өзінен әлдеқайда ауыр салмақты көтеріп жүрсе де, ғалымның денсаулығы әзірше сыр беріп көрген емес. Еш жерім ауырмайды дейді ол. Ғалым жүк тасушылар арасындағы бейресми жарысқа түсе бермек. Ендігі мақсаты 300 келіге дейінгі зілбатпанды еңсеру. Адал еңбегімен отбасын бағып жүрген жерлесіміз, күш атасын танымас, Құдай қуат берсе, бұл салмақты да бағындыруға болады деп отыр. Мұрат Мұқашұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Әріптестерім дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.